Ассаламу алейкум, қадірлі көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Аптаның алғашқы күніне келіп түскен басты жаңалықтардың ретімен таныс болыңыздар. Облысымызда тұтас бір ауыл қар құрсауында қалған. Бір айдан бері байланыссыз отырған Жаңа жол елді мекенінің халқы азық-түліктен тарығып отыр. Қарағандыда тәулігіне 75 тонна нан өнімдерін өндіретін Сарыарқа нан Қарағанды зауыты ашылды. Кәсіпорын автоматты үлгіде әлемдік талаптарға сай қызмет атқарады. Қарағандыда «Ағырке, мен сені сүйемін» фильмінің тұсауы кесілді. Шынайы өмірден алынған көркем туындыны көрермен жылы қабылдады. Ел ішіндегі маңызды жаңалықтардан бастайық. Облысымызда қар құрсауында қалған тұтас бір ауыл тұрғындары қайтыс болған адамды бір күн жүріп әзер жерлепті. Қарқаралы ауданындағы Жаңа жол ауылының тұржұрты бір айдан бері қалың қардан шыға алмай отыр. Арнамызға бейне жазбай жіберіп, көмек сұраған жұрт дүкен сөрелеріндегі азық-түліктің де таусылғанын айтады. Ал жергілікті билік қарды күре алмай әлек болып жатыр екен. Жаңа жолдықтардың ауылдарынан шықпағанына үш аптадан асыпты. Ұйытқып соққан бораннан аудан орталығына апарар жалғыз жол бітеліп қалған. Тұрғындар бір айдан бері биліктегілерден көмек болмаған соң қалың қарды өзіміз тазалауға көштік дейді. Біз мынау Қарағанды облысы Қарқаралы ауданы Қаршыға селолық округінің Жаңа жол ауылының тұрғындарымыз. Ауылымызда жол жоқтығынан 17 жылдан бастап бір ай болды. Қарқаралы орталығы 18 шақырым біздің ауылдан. Қайда қатыса алмай, тамақ жоқ, ауылда продукт жоқ. Байланыссыз отырған елді мекен халқы үйдегі азық-түліктің өзі таусылған дейді. Ол аздай сөздерінше, омбы қардың астында қалған ауыл тұрғындары қайтыс болған адамды 12 шақырым жердегі зиратқа әзер жеткізген. Ауылдың жолы жырында біле тұрған ауылымыз, ауылдан шақ шақырым шықтық, әзер толған қар. Әкім қаралар 160 тұрғыны бар ауылды қардан тазалауға ауыр техниканың қауқары жетпей жатқанын айтады. Бір айдың ішінде мөлшерден тыс жауған ақұлпамен 10-ға жуық арнайы көлік арпалысқанмен нәтиже болмадымыз. Ал қалың қардан қайтыс болған адамды өткізе алмаған тұрғындарға қол ұшын создық дейді. Тұрғындарға күні біз арнайы погрузчик техникасын жіберіп көмек жасадық. Дәл сол күні боран өте қатты болды. Бірақ соған қарамастан техниканы жұмылдырып, мәйітті битпасына дейін жерлеуге көмек жасадық. Дегенмен шенеунік 22 шақырым жолды қардан бүгіннен қалдырмай аршимыз деп ансу ұшты. Тіпті 650 мың теңгенің жұмысын мойнына алған мердігерлер міндеттеріне әлден кірісіпті. Айта кету керек, 30 оқушысы бар Жаңа жол ауылының мектебі былтырғы жылы жабылған. Сондықтан балалар 12 шақырым жердегі елді мекенде жақындарының үйінде жатып оқиды екен. Мерамгүл Салқынбаева, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өткен демалыс күндері Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері күшейтілген режимде жұмыс атқарды. Оған облысымыздың бірнеше ауданында адам жоғалу және көлікпен жолда қалу фактісінің тіркелуі негізгі себеп болған. Демалыс күндері облыс аумағында жауған қалың қар мен қатты соққан бұрқасын кезінде Жаңарқа, Шет және Қарқаралы аудандарында адам жоғалу және көліктердің қар құрсауында қалу оқиғалары орын алған. Қарқаралы ауданының Бесоба ауылы маңында жоғалған 4 адам құтқарушылардың шұғыл шараларының нәтижесінде табылып, олардың ішінде қолын үстіріп алған бір адамға алғашқы медициналық көмек көрсетілген. Сондай-ақ көлікпен жолда қалған жолаушылардың ішінде балалардың да болғаны белгілі. Оларға да тиісті құтқару шаралары жасалған. Жалпы қатты боран соққан уақыттарда алыс жолға шығудан бас тартқан абзал дейді құтқарушылар. Тағы да тұрғындарға айтатынымыз, қыс айларында төтенше жағдай болмау үшін қыс айларында алыс жолдан сақтанса екен дейміз. Шыққан күннің өзінде жол ашық кездің өзінде шыққанда қысқы жанар жағармаймен, қысқы киіммен, қысқы қауіпсіздік ережелерін сақтап шықса екен деген сұранысымыз бар. Ал Октябрь ауданына қарасты сортировка бекетінде 47 жастағы ер адам иіс тиіп көз жұмды. Тиісті қауіпсіздік ережелерін сақтамаған тұрғын үй иесі ақауы бар пештен шыққан улы газдың кесірінен бақилық болып отыр. Марқұмның Почтовая көшесінде тұратын көршілерінің айтуынша анасы ұйқыдағы ұлын оятпай дүкенге шығып кеткен. Ал қайта оралып баласын оятпақ болғанда демсіз жатқанын көреді. Шошынған ананың дауысын естіген көршілері жедел жәрдем шақырғанымен уланған азаматты аман алып қалу мүмкін болмады. Айта кетейік, жылыту маусымы басталғаннан ақ облыстық төтенше жағдайлар департаменті от жағатын үйлерді алдын ала аралап, қауіпсіздік ережелері жазылған үнпарақтар таратқан болатын.
бірақ ескертпелерге назар аудармағандардың арты қайғылы оқиғаларға ұштасып жатыр. Қарағанды қаласындағы Октябрь ауданындағы, яғни Октябрь ауданындағы сортировка елді мекендегі Почтовая көшесі 19-ші үй/1 мекенжайы бойынша, яғни түтінге улануға байланысты адамның қаза тапқаны туралы бізде ақпарат түскен. Оқиға орнына төтенше жағдай қызметкерлері барған уақытта бұл жерде ешқандай өрт болған жоқ. Бұл жерде, яғни мынау угарный газ дейміз, пештің улы газына улану арқылы азаматтың қайтыс болғаны анықталып отыр. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Көлік отыны кезекті рет қымбаттады. Шаһарымызда сұранысқа ие АИ-92 бензинінің литрі 141 теңгеге дейін жетті. Жанар жағармайдың ендігі көтерілуінен қорыққан жүргізушілер бүгінгі күні бензинді көптеп алуда. Бензин бағасын көтерілгендігі әсіресе «Газпромнефть» жанармай бекетінде байқалады. Мұнда көлік отынының құны 139 теңгеден бірден 141 теңгеге өскен. Ал АИ-95 бензині 153 теңге көлемінде қалып отыр. Ал Қазмұнайгазда АИ-92 маркалы бензин 139 теңгеге бағаланған. АИ-95 150 теңге. Газойлпром жанармай құю бекеттер желісінде АИ-92 138 теңгені құраса, АИ-95 152-ден сатылып жатыр. Қаралтын бағасын осылайша құбылуына қарағандылық көлік жүргізушілердің наразы екендігі айтпаса да түсінікті. Бензиннің қымбаттағаны әрине адамдардың қалтасын қағады ғой. Өзіміздің үш нефтеперерабатывающий заводымыз бола тұрып, біздің бензиніміз төмен болу керек бағасы. Басқа мемлекеттерге қарағанда. Ал біздікі ай сайын көтеріліп кетті. Жаңа жылдан кейін тағы да көтеріліп кетті. 95-ші бензин 150 болды. Ал енді 92-ші 139-ға бірақ барды. Әлі тағы да қымбаттайды дейді. Бұл не деген сұмдық? Осының бәрін осы жағдайда үкімет естіп, халықтың жағдайына қарап бағаны төмендеткісе, онда жақсы болар еді. Қазір бензиннің бағасын өте қатты қымбаттатып жіберді. Ол енді жай қарапайым халыққа өте бір қиын. Өйткені қазір көліксіз жүру деген өте қиын, өздеріңіз білесіздер. Осы жұмыспен әсіресе біз көбінесе жұмысқа қолданамыз машинелерімізді. Бензин қымбаттап жатыр күннен күнге. Енді бізге қиын ол. Бензин енді қиын. Еске салайық, мұның алдында Қазмұнайгаз өнімдері компаниясының өкілдері АИ-92 маркалы бензиннің бағасы 145 теңгеге дейін қымбаттау мүмкін екендігін айтқан. Ал бүгінге дейін АИ-92 жанармай бағасы орта есеппен 137 теңгені құраған еді. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда халықты нан өнімдерімен қамтитын Сарыарқа нан Қарағанды кәсіпорны ашылды. Наубайхана тәулігіне 75 тонна нан өнімдері мен 3 тонна кондитерлік өнімдер шығарады. Енді Қарағанды халқы сапалы, дәмді нан өнімдерін тұтына алады. Сарыарқа нан Қарағанды кәсіпорнының ашылуына мекемеде еңбек ететін 500-ден астам жұмыскер қатысты. Бұл жерде 8 ай бұрын енді ала болса, бүгінде заманауи зауыт тұрғызылған. Қарағанды облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев зауыттың халықтың игілігіне қызмет атқаруына ақ тілегін білдірді. Зауыт өзінің өнімдерімен тек қана Қарағанды қаласы емес, облыс орталығына жақын маңдағы елді мекендерді қамтамасыз ететін болады. Жаңа кәсіпорынға іске сәт дейміз. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Наубайханада құрал жабдықтар Германия, Италия, Болгария, Словакия, Словения сияқты мемлекеттердің ең озық техникаларымен жабдықталған. Нан зауыты үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы бойынша жүзеге асты. Кәсіпорынның ашылуында нан зауытының құрал жабдықтарын орнатқан мекеменің бірі Госсол компаниясының өкілі құттықтау сөз сөйледі. Бұл кәсіпорында тек жоғары сапалы нан өнімдері дайындалады. Біз бұған кепілдік береміз. Біз техникалық құралдарымызды бар әлемге сатамыз. Көптеген зауыттарды да көрдік. Дегенмен Сарыарқа нан Қарағанды сияқты кәсіпорындарда өте аз. Дегенмен Сарыарқа нан Қарағанды сияқты кәсіпорындарда өте аз. Бұл зауыт тымыдыға іргелі зауыт.
Бәйтерек ұлттық басқарма холдингін және даму кәсіпкерлікті қаржылай қолдау қоры арқылы кәсіпорынға Сеснабанк акционерлік қоғамы инвестиция салыпты. Барлық құрылыс материалдарына отандық өнімдер жаратылып, зауыт әлемдік талаптарға сай қызмет атқармақ. Зауытта тәулігіне 75 тонна нан өнімдері мен 3 тонна кондитерлік өнімдер өндіріледі. Постсоветском пространстве в СНГ по технологическим процессам это завод. Бұл зауыт бұрынғы кеңестік мемлекеттерде тамадыда технология жағынан алғанда бірінші орында. Жоба құны 3 миллиард теңге. Даму бағдарламасы арқылы субсидия бөлінген. Оның бәрі елбасының экономикалық саясаты бойынша. Елімізде өңірлерде жақсы инвестициялық климат қалыптасқандықтан атқарылып жатыр. Лариса Шиндяпина жұмысқа жаңадан тұрған. Азаматша бұған дейін бұл салада еңбек етпесе де өз жұмысын беріле атқарады. Себебі зауыттың болашағына сенімі зор, және жалақысы да жоғары. Проверяем качество хлеба. Он идет в кулер, охлаждается. Час находится там. Потом мы его укладываем в лотки. Өндірістік шеберханада кондиционерлер арқылы ауаның қалыпты жағдайда тұруы реттеледі. Желдеткіш негізінен жаздың күні ыстықта қосылады. Технологиялық үрдісте жұмыскерлердің барлық жағдайы ескерілген. Еңбеккерлер күндізгі және түнгі ауысымда да тегін тамақпен қамтылады. Сондай-ақ жұмысқа қызметтік автокөлікпен қатынайды. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбек, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елбасы жолдауы жарық көргелі бері халық қалаулылары аймақтарды аралап түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Сенат депутаты Серік Ақылбай жаңа жолдаудың маңызын талдау мақсатында Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлерімен кездесті. Мергенбай Жаппаров бастаған ішкі істер департаментінің өкілдерімен кездескен сенат депутаты шағын баяндамадан соң биылғы жолдаудың маңыздылығына тоқтала кетті. Елбасы өзінің әр жылғы жолдауында еліміздегі қай саланы болмасын саралап, алдағы атқарылар міндеттер қойып отырады. Серік Ақылбайдың айтуынша, елбасы қашанда адам құқықтары мен бостандықтарының қорғалуын баса назарға алып отырған. Осы мақсатта ішкі істер органдарының қызметін жетілдіріп, нақты тапсырмаларды беріп отырған. Сөз соңында сенат депутаты үздік 30 елдің қатарына кіру үшін экономикамен қоса ішкі тұрақтылықтың да маңызы зор екенін айтты. Нашей независимости государство, вы знаете, в каком состоянии было. Өздеріңіз білетіндей, тәуелсіздік алған бойда біздің жағдайымыз жақсы болған жоқ. Экономикалық тұрғыда болса да, ішкі саясат жағынан болса да көп қиындықтар болды. Одақ тарап барлық саяси экономикалық байланыстар үзілген еді. Сондай қиын сәтте елбасы 1995 жылы жаңа конституция қабылдап, билік жүйесін толықтай президент иелігін алды. Сол кезде ең керегі дәл осы шешім еді. Ал қазір жыл сайынғы жолдаудың бағытымен алға қарай қадамдап келеміз. Екі баланың өмірін өрттен құтқарып қалған қаламыздың үш тұрғыны бүгін Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаменті басшысының алғыс хатымен марапатталды. Толығырақ тілші бейнематериалында. 31 қаңтар күні Октябрь ауданындағы тұрғын үйлердің бірінде жалғыз қалған 7 және 4 жасар балалардың сіріңкемен ойнауы салдарынан өрт шығып, төтенше жағдай орын алған. 5-ші қабаттан түтін шығып жатқанын байқаған 3 азамат дереу өрт шыққан пәтерге жетіп, балаларды балкон арқылы төменгі қабат тұрғындарына беріп, құтқарып қалған. Здесь в соседнем доме слышал крик, девочка кричит, это дым сильный шум. Дүкенге бара жатқанында қыз баланың жандаусын естіп, пәтерден түтін шығып жатқанын көрдім. 5-ші қабатқа қалай дереу көтерілгенімді де білмеймін. 3 адам жабылып жүріп, балаларды балкон арқылы құтқарып алдық. Балалардың дінаман қалғанына қуаныштымын. Төтенше жағдай кезінде ерлік танытып, балаларды өрттен құтқаруға қатысқан Игорь Казарин, Сергей Фадеев және Әсет Толқыновқа Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаменті басшысының атынан алғыс хат пен естелік сыйлық табыс етілді. Екінің бірінің қолынан келмейтін ерлік жасаған олардың ісі азаматтықтың нағыз үлгісі болары анық. Арман Кенжебек, Жақсылық Нұртай, Ерік Күмпейісов, 1-ші Қарағанды арнасы. Қарағандыда «Ақерке, мен сені сүйемін» фильмінің тұсауы кесілді. Туындыға арқау болған Ұлттық өнер академиясының студентінің тағдыры. Арман қуып Астана қаласына келген «Ақерке» қатерлі ісік ауруынан көз жұмды. Марқұмның қиындыққа толы соңғы 2 жылда қасында болып, қолдау көрсеткен достары оқиға желісі бойынша көркем туынды түсіруді қолға алған. Туындының тұсаукесер 4-ші ақпан күні бүкіл әлемдік онкологиялық дертпен күрес күніне орайластырылған. Шығармашылық топ жаңа фильмді алдымен Ақеркенің туған қаласы
Ақтөбе жұртшылығына таныстырды. Арқа жерін аяқ басқан өнерпаздарды қарағандықтар ыстық ықыласпен қарсы алды. Сарыарқа кинотеатрының көрсетілім залына жиналған халықтың қарасы да көп болды. Фильмнің аты қарапайым болғанмен оқиға желісі жаныңызды мазаламай қоймайды дейді кино мамандары. Бұл кино енді мынау Қазақ ұлттық өнер университетін бітірген жас түлектердің алғашқы туындысы. Бұл фильм өте бір көрермендердің жүрегіне көңілінен шығады деген ойдамын. Өйткені оны қозғайтын тақырыбы да өте актуалды. Бұл үлкен ұлы махаббат туралы, адамгершілік қасиетті бояту, достардың алдындағы парыз, жалпы бір тазалық, осы туралы қойылған фильм. Артық мынандай бір эффект, жарық жұрық жоқ. Бұл қарапайымдылығы мен өзінің бір шынайылығы мен құнды. Жалпы киноның сценарийіне келсек, Астанадағы ұлттық өнер академиясына түскен Ақерке есімді қыз екінші курсты оқып жүргенде өзінің қатерлі қан ауруына шалдыққанын біледі. Өмірді сүйген қыздың қайсарлығы мен қатаң тағдыры баяндалатын кинодан бірнеше жанрдың бір жерде тоғысқанын айқын көруге болады. Шынайы махаббат, адал достық, өмірге деген құштарлық. Жаңа фильмнің оқиға желісі де дәл осы адами қасиеттердің негізіне сүйеніп отырып құрылған. Авторлары мен актерлік құрамы да осы Ақеркенің көзін көрген құрбы құрдастары. Шығармашылық топты бастап келген жас режиссер Назия Назарбек бұл киноның өмірге келу тарихы мен түсірілу кезеңінің өзі үлкен қиындықтардан бастан өткердік дейді. Себебі сценарий ойдан емес, өзінің көзі көрген құрбысының тағдырына құрылғандықтан әр эпизодтың өзі режиссер жанына қатты батқан. Сол себептен Ақерке өмірден қайтқаннан кейін 3 айдан кейін білмеймін, осы неге осы оқиға жайлы фильм түсірмеске деген ой келді. Себебі осындай оқиғаны, яғни бүкіл студенттердің аянбай еңбек етуін мен өмірде бірінші рет көрдім. Одан кейін де оған дейін де көрген жоқпын. Себебі қайырымдылық акцияларына көп қатысам, бірақ дәл сондай атмосфера ешқайда болған емес. Соны жеткізгіміз келді көрермендерге. Аталмыш фильмде басты рөлді сомдаған белгілі қылқалам шебері Әбілхан Қастеевтің немересі Айсаным Қастеева мен Нұрлан Наурызбаев. Басты кейіпкерлерді кинода өлім айырғанымен өмірде айырылмас жұптар. Айсанымның негізгі мамандығы костюмер. Басты рөлге кездейсоқ тап болған Айсаным сценарийдің болған оқиға негізінде екенін білген соң осы туынды үшін ұзын шаштарын тақырлап алуға да келіскен екен. Менің қасымда оқитын қызым кірді кастинге, айтты сондай қызық, сен де барып көр. Ал мен өзім ұялшақ адам, мен білмедім қалай кірейін деп. Сосын бәрібір кірдім. Сосын Назияны көрдім, Азаматты, Ақерген жолдасын көрдім. Актриса Санди отырды. И маған бірінші жауап қойды: "Бас шашыңызды қырқасыз ба?" деп. Сосын мен иә деп жауап бердім. Сосын ары қарай фотосессия, ары қарай кастинг жалғастырып мені Ақерген роліне алды. Айта кетейік, ақпан айының басында көрерменге жол тартқан аталмыш туынды алдағы 2 апта бойына Қазақстанның барлық кинотеатрларынан көрсетілетін болады. Өз кезегінде фильмнен түскен барлық қаржы қатерлі ісік ауруына шалдыққан науқастардың еміне жұмсалмақ. Жанайдар Майкен, Исламбек Оспанов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан Республикасы ұлттық ұланының орталық өңірлік қолбасшылығының әскери бөлімдері арасында қоян қолтық ұрыстан жарыс ұйымдастырылды. 3 күнге созылған дүбірлі доданың шешуші кезеңіне біздің арнаның түсіру тобы да куә болып қайтқан еді. Жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын аталмыш жарыс биыл Майқұдықта орналасқан 54-51 әскери бөлімінің базасында өтті. Сайысқа орталық өңірлік қолбасшылығына қарасты 9 әскери бөлімнен 88 жауынгер қатысып, 9 салмақ дәрежесі бойынша өзара сынға түсті. Кең ауқымда өткен спорттық іс-шараның маңызы жыл өткен сайын арта түсуде дейді. Бүгінгі жарыстың ұйымдастыру мақсаты Шымкент қаласында 65-06 әскери бөлімінде 21 ақпан күні ұлттық ұланның қоян қолтық күресі бойынша біріншілік өтеді. Соған іріктеу өткізу барысында біз осы жарысты ұйымдастырдық қазірге. Спортсмендер жақсы көрсеткіштер көрсетті. Бір ауыздан айтқанда дайын деп есептеуге болады. Қоян қолтық ұрыстан ел чемпионатына жолдаманы сарапқа салған сайып қырандар жақсы дайындықтарын көрсетіп, жеңіске деген жігерлерін танытты. Елге қорған боп жүрген ерлер боз кілем үстінде барын салды. Жарыстан алған әсеріміз өте күшті. Жарыста өте жоғары дәрежеде өтті. Барлық сайыскерлердің қоян қолтық ұрысында барлық жан
Жанқиярлықпен ұрысқа шықты. Барлығы өз дегендеріне жетті деп ойлаймын. Қолынан келгенше бағып тырысты барлығымыз. Үш күнге созылған дүбірлі доданың шешуші кезеңінде әр салмақ дәрежесі бойынша мықтылар анықталды. Жеңімпаздар орталық өңірлік қолбасшылығының қолбасшысы міндетін уақытша атқарушы полковник Оларбек Әбікеевтің қолынан мақтау қағаздары мен медальдар алып марапатталды. Осы жарыстан үздік шыққандар енді ел чемпионатында бақтарын сынап көрмек. Арман Кенжебек, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды арнасы. Және хабарымыздың соңында жоғарғы хоккей лигасында қарағандылық сарыарқа ойыншылары өз айдындарында ресейлік Сокол командасын 3-2 есебімен тізе бүктірді. Қос ұжымның бұл биылғы жылғы екінші кездесуі болатын. Ойынның бірінші бөлігінде есепті қарағандылық Сергей Банашков ашқан болатын. Алайда екінші кезең ортасында қарсылас команданың шабуылшысы Александр Репьях таразы басын теңестірді. Десе де тартысты кездесудің үшінші бөлігінде сарықалық Сергей Орловтың көмегімен жерлестеріміз кезекті рет алдыға шықты. Мұның барлығы кездесудің 45-ші минутында іске асты. Ал шешуші кезеңде Сокол хоккейшісі Аслан Раисов ойынды овертаймға дейін жеткізді. Қосымша уақытта шайба соғылмады. Буллеттар сериясы бойынша сарыарқа құрамасы 3-2 есебімен жеңіске жетті. Я полностью согласен с коллегой, что бүгінгі ойын тартысты өтті. Сарыарқа ойыншыларын жеңістерімен құттықтаймын. Жанкүйерлерге алғысым шексіз. Ал біз шағын демалыстан кейін жаттығуға белсене кірісетін боламыз. Ал қонақ команданың жаттықтырушысы болса, осы жолғы кездесуде аздап сәттілік серік болмағандығын айтып, өз шәкірттеріне тартысты ойын көрсеткендері үшін алғысын айтты. Ну, игра получилась боевая. Играли против солидной команды. Біздің қарсыластарымыз өздерін жақсы көрсетті. Өз алаңындағы кездесу барысында біз жеңіске жеткен болатынбыз. Алайда бұл жолы сәттілік біздің жағымызда болмады. Дегенмен де ойыншыларға алғысымды айтамын. Барлығы да жақсы ойын көрсетті. Айта кетейік, сарыарқа құрамасы жоғарғы лигада осымен қатарынан екінші мәрте жеңіске жетіп отыр. Бұған дейін команда Ермакты 2-0 есебімен тізе бүктірген болатын. Айнұр Бекжанқызы, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде тек қана жағымды жаңалықтармен жүздесейік. Аман сау болыңыздар.